Almakhan Muhammed Kali kızı, akın, abay tanışı, Kazakistan Jazzur Odağının müşesimin. Bugünkü takırıp, abaydın akın şakırtı şakarım duralı. Абай дегенде, Абайдың ақын шәкірттерінің ішіндегі ең көрнектісі де шәкәрім. Абайдың ақындығын білеміз, кәкімдігін білеміз. Абайды ұлы ақын деп танығанда, Абайдың қайраткерлік қызметі туралы біз көп айта бермейміз. Абайдың қайраткерлік қызметі өзінің отбасынан, әлемінен басталған. Абай ең алғаш 13-14 жасында Семейдегі Ахмет Риза медресені оқып бітіргенде, Семейдегі Ахмет Риза медресесіне келгенде Абай 10 жасында болған. Абайды Ахмет Риза медресесіне алып келген әкесі Құнанбай болған. Осы Ахмет Риза медресесінде 3 жыл оқыған Абай 13-14 жасында Ахмет Риза медресесін аяқтап еліне қайтқанда Құнанбайдың айтатын сөзі бар. Баласы Абайға Құнанбай сұрақ қояды ғой. Өзіңнің жеткен біліміңді алдың ба? Дегеніңе жеттің бе дегенде Абай әкесінің сұрағына жауап береді. Сонда әкесі баласының жауабына риза болады. Сонда Құнанбай айтады: "Менің атадан жалғыз екенімді білесің. Осы алған біліміңде жететін шығар. Осы мен елге қайтып, менімен бірге ел басқару ісіне аралассаң қайтеді" деп Абайға өтініш жасайды. Сонда Абай: "Менің жетпеген жеріме, мен алмаған білімге, менің көздеген мақсатыма, мен жетпесем де менің артымдағы інілерім жетсін деп ойлаймын. Мен оқымасам да менің артымдағы інілерім оқысын" деп әкесіне өтініш айтады. Сонда әкесі Құнанбай: "Інілерің болғанда кім түсінасың" дегенде Абай Қалилолла мен Шәкәрімді айтады. Әкесі Құнанбай рұқсат береді. Қаражат жағынан, кітап жағынан, білім жағынан сен көмектес, қолдау жағынан мен көмектесейін деп Абайға батасын береді. Абай өзінен кейінгі інісі Қалилолланы бар құжаттарын жинап, қажеттіліктерін жинап, омбыға оқуға жібереді. Негізі омбыға өзі апарып оқытпақшы еді, бірақ сол жолы әкесінің шаруасынан шыға алмаған Абай Қалилоллаға Ғабитқа молданы қосып жібереді. Ғабитқа молда екеуі барып, жаңа құжат тапсырып, Қалилолланы оқытады. Содан кейінгі оқытуды көздеген, оқытуды мақсат еткен Шәкәрім болады. Абайдың інілерінің ішінде, негізі Шәкәрім Абайдың немеренесі ғой. Інілерінің ішінде ең үлкен үміт күткенде осы Шәкәрім болады. Шәкәрім мен Абайдың туыстығы Құнанбайдың бірінші әйелі Күңкөден. Күңкө Ағанас бидің қызы. Осы Ағанас бидің қызы Күңкөден Құдайберді туады. Құдайбердінің ғұмыры ұзақ болмайды, 37 жасында денсаулығына байланысты дүниеден өтеді. Сонда осы Құдайберден туған 4 бала Құнанбайдың тәрбиесінде қалады. Құдайбердіні үйлендірген Құнанбай өзі. Құдайбердінің алған әйелі Төлебике, Қаракесек руынан шыққан Төлебике. Өте шебер, сөзге де шебер, іске де шебер, қолынан бәрі келетін, өте сондай талғампаз, сондай адам, пысық адам болады. Осы Төлебике 3-4 жыл бала көтермейді. Сол бала көтермегеннен кейін Құнанбай өтініш айтады келініне. Құдайберді атадан жалғыз еді, жалғыз болып қалмасын, тағы да бір әйел алуға рұқсат берсін деп. Сол Төлебикенің рұқсаты менен Ботантайды алады. Ботантай дүниеге сәби әкелгенде Төлебике осыны өзім тудым деп алғашқы баласы Әмірді өзінің бауырына басып алады. Осы Әмірден кейін Төлебике 3 бірдей ұлды дүниеге әкеледі. Соның ең кенжесі Шәкәрім болады. Шәкәрім 7 жасқа келгенде әкесі Құдайберді дүниеден озады. Шәкәрім Құнанбайдың кейіннен Абайдың тәрбиесінде болады. Шәкәрімді 5 жасында Абай өзі оқытқан, сол ауыл молдасынан оқытқан.
Al жанагы шешеси Төлөбике өз араб тилин, түрк тилин өтө жетик билген, көз ашык, сондай окуган адам болгон экен. Өтө талапкер, окуган, жан-жакта адам болгон экен. Шакарым өзүнүн түрк тилин билүүн, парс тилин билүүн осы анасы Төлөбикеден үйрөнөт. Тек гана билим жагын гана эмес, искерлик жагын да үйрөнөт. Балалар далада ойноп жүргөн кезде Шакарым шешесинин касына отуруп ап, сонун қалай ойы ойған, кейін пішкенде қалай пішетін, тіпті ұсталыққа дейін анасы Төлебикеден үйренген екен. Сол Төлебикенің қасында жүріп, жаңағы парсы түрік тілінде қоса меңгереді. Бір күні дейді, Шәкәрім өзінің естелігінде айтады. Қанжарды соғып, қанжар соғып жатыр едім дейді. Төске ұрып, қанжарды қыздырып, отқа жаңағы қатты қыздырып, одан кейін оны суытатын. Төске ұрып суытатын бір тәсілдері бар. Сол төске ұрып суытып жатқан кезде дейді, қанжарымның басы жарылып кетті дейді. Сол қанжарымның басы жарылып кетіп, өзім бұл қалай болды екен деп тұрғанда қасыма Абай келді. Не істеп жатсың, сен шебер екенсің ғой. Ұстада бола алады екенсің деп айтты дейді. Сол кезде қанжарымның басы жарылып кеткен туралы айттым дейді. Сол кезде Абай шешесі Төлебикені шақырып алып, мына балаға ұста болуға икемде екен, неге ұста болу туралы толыққанды үйретпегесің? Басы, мына қанжардың басының жарылып кетуі туралы неге дұрыстап көрсетпегесің деп айтады. Сонда Төлебике, жаңа соғып жатқан қанжардың басының жарылып кету себебі қатты ыстық күйінде суық суға сала қойғандықтан, біріншіден, екіншіден жүзінен суға салғансың, сол жағына жарылып кетіп еді ол дейді. Сонда Абай ұсталықты, шеберлікті, кім Шәкәрім? Ұсталықты, шеберлікті тіпті сағат жөндегенге шейін бүкіл механиканың тілін, техниканың тілін өте қатты меңгерген екен, жақсы меңгерген екен. Абай соны біліп, Шәкәрімді бұдан да әрі оқытуға бейімдейді. Шәкәрім 30 жастан асқан кезінде Абай үйінде қонақтармен бірге отырады. Мен Абайдың үйіне кіріп барсам, кімді айтсаң сол келет деген деп Абай қуанды дейді. Мен кіріп келгенде дейді. Содан кейін, иә, не айтып отыр едіңіздер дегенде, сен айтып отыр едік, мен жетпеген оқуға сен жетерсің, сені мен оқытсам, сен сырттағы кітапханаларға, үлкен-үлкен кітапханаларға барсаң, шет жақты оқысаң, мен алмаған білімді сен алып келсең, соны сен алып жүре аласың ба деп Шәкәрімге айтады. Шәкәрім қуанып, сонда қай жерге жіберер едің дегенде, Стамбулға, Меккеге, Мәдинаға, Мысырға, Александрия кітапханасына жіберсем, мен жетпеген арманға, мақсатқа сен жетсең, дегенде Шәкәрім қуанып, қол алып өзінің ризашылығын білдіреді. Бірақ 1890-шы жылдары Абайдың өмірінде күрделі қайшылықтар кездеседі. 1892 жылы інісі Оспан қайтыс болады. Одан кейін Шәкәрімнің ағасы Шәке қайтыс болып кетеді. Осындай өмірдің қайшылығына жүріп, Шәкәрім де біраз жерге кеп қалады. Шәкәрім 30-дан асқан шағында. Абай тағы да Шәкәрімді қасына отырғызып қойып сөйлесіп, негізі Шәкәрімнің бүкіл шығарған шығармаларының барлығына, Еңлікке бе, Қалқаман мамыр, өлеңдері, солардың барлығының басы қасында отырып, тақырып беріп, өлеңдерін сын көзімен қарап, жол көрсетіп отырған Абай. Сонда Абай айтады, 40-қа кеп қалған адамның дейді, кемел шағы, ақылы толған шағы ғой, сен ақылың толған шағында мен айтқан жаңағы мақсатқа барып келсең, менің арманым сол деп. Жаңағы өзі айтқан 4 жерге Абайды жұмсауға бейімделеді. Бірақ Мағауиясы қайтыс болады да, Мағауияның артынан, Мағауияның 40 өткеннен кейін дүниеден Абай өтеді. Негізі қазақтың мәдениетінде қаралы үй 3 жылға дейін аза тұтады. Абай қайтыс болғанда 3 жылға дейін біз аза тұтып ешқайда шықпауға бел буған менен, мен сол шартты бұзып 1905-6 жылдардың аралығында Абай армандаған, Абайдың мақсатын орындауға Стамбулға аттандым дейді. Сонда Стамбулға, Меккеге, Мәдинаға барып, кітапханаларын аралап, бүкіл ғалымдардың өзіне қажетті дүниелердің барлығын алып, ұзақ уақыт жүреді, бірақ Шәкәрімнің денсаулығы сыр беріп, ауырып қалады.
сырқаттанып қалуына байланысты Александрия кітапханасына бара алмай қалады. Сол Шәкәрімнің өзінің өкініп жазатын, бірақ десе де сонда қажет кітаптарды айналасындағы адамдардан жазып көшіріп алып келгендігі туралы айтатын Ақат, Шәкәрімнің ұлы Ақаттың естелігі бар. Шәкәрімге жол көрсетіп, орыстың тілін, орыстың ғылымын меңгеруге бастық бал еткен Абай болса, Абайдың інісі Халилолла, солар оқыған әдебиеттер, солар оқыған ғылымды меңгерген Шәкәрімге ең басты ықпал жасаған Михаилис Долгополов Абайдың айналасындағы орыс достары. Шәкәрім осылармен көп араласады. Орыстың тілін жетік меңгереді. Кейіннен Абай өзінің көзі тірісінде Шәкәрімге айтатыны бар. Сен болыс болмай-ақ қой дейді. Абай өзі 10-15 жыл болыс болған ғой. Сен болыс болма, өйткені сенің негізгі мақсатың білім. Егер болыс болатын болсаң, сен басшылыққа келетін болсаң, онда сен ғылым білімнен ажырап қаласың. Және басшылықта жүрген болыс болған адам елге қиянат жасамай қоймайды. Елді алдамай қоймайды, сондықтан да сені мен бұл жолға түсуіңе риза емеспін. Сен бұл жолға барма, одан да білім ғылымды насихатта, білім ғылым жолына түс дейді. Абайдың алдын көрген шәкірті Шәкәрім, Абайдың ұстаған ұстанымын ұстайды. Шәкәрім де өзінің балаларына өмір бойы ұстаған ұстанымы адал болу, таза еңбек ету, ғылым жолына түсу осы үш ұстанымды ұстайды. Шәкәрімнің айтып отырған үш анығы да өзінің жаңағы сара жолын ұстау ең бастысы адалдық, талаптылық, таза еңбекқорлық болады. Шәкәрімнің бір кереметі жаңағы ұстазының өте жаңағы ұстазынан асып туғандығы деп айтса да болады. Өйткені Абайдың ақын шәкірттерінің ішіндегі көрнектісі Шәкәрім дегенде Шәкәрім жан жақты болады. Шәкәрімнің аудармасы, Шәкәрімнің философиялық ойлары, Шәкәрімнің дастандары, оның өлеңдері, тіпті бірақ сөзбен айтқанда о дүние, бұл дүниеге кім ие дейтіні бар. Осы бүкіл дүниеге ие болатын адамды жан жағынан іздеуі, оны алдыменен өзінен іздеуі, оның барлығын шығармасына сыйдыра білуі, осының барлығы Шәкәрімнің ұстанымы болады. Сондықтан да Шәкәрім өмірінің соңғы жылдарында, соңғы 12 жылын саят қорада өткізеді. Биыл сол Абай ауданындағы саят қораға ғалымдар барып, арнайы зиярат етіп, кішкене тозын қырап қалғаны туралы айтты. Осы саят қораны қалпына келдіріп, Шәкәрімнің жүріп өткен жолын, өмірінің соңындағы қайғылы оқиғаларын, өзіне серік болған әупіш туралы да айтпай жатырмыз біз. Қасына кішкене денсаулығы кемдеу әупішті алып, соны қасына ұстап, сол отыншысы болады, тамағын дайындап береді, Шәкәрімге серік болады аз уақыт. Бірақ сол әупішті де кейінгі жылдары еліне қайтарып, мен жалғыз болуыма сен рұқсат ет. Мені түсінесің, отымды, суымды жағатын өзімнің қалғуатым бар деп, әупшісі де қайтарып жіберетін уақыты болады Шәкәрімнің. Өйткені саят қорада отырып, Шәкәрім 12 жыл бойы шығармашылықпен айналысады. Ең өкініштісі, бізге Шәкәрімнің Ақат жинап берген жинақтары ғана жетіп отырды, ал қалған дүниесі әлі күнге дейін сол жоғалып кеткен шемоданмен бірге бізге беймәлім болып отыр. Тіпті бізге Ақат жеткізген еңбектердің өзін әрқайсысын саралап, тіпті композиторға айналасының өзін саралайтын болсақ, Шәкәрімнің композиторға айналасында әндерінің өзгеше екені, композиторлық ұстанымының өзінің бөлек екендігі, адамның жан дүниесімен астасып кетуі, ешқандай халық әндеріне сіңісе бермейтін өзінше өзгеше бір дара екенін қазір композитор ғалымдар зерттеп жүр. Шәкәрімнің философиялық бағытын бір бөлік, композиторлық айналасын бір бөлік, ақындығын бір бөлік, ұстаздығын бір бөлік, зерттеушілігін бір бөлік, алаш қайраткері болғандығы туралы бір бөлік, кәдімгідей табанды отырып зерттейтін уақыт келді деп ойлаймын. Өйткені Абай Шәкәрімді тәрбиелегенде өзі жетпеген мақсатты осы, өзі жетпеген арманды Шәкәрімнен көргісі келді. Абайдың ұстаздық ұстанымы Шәкәрімнен, Кәкітайдан, Тұрағұлдан көрінеді көбіне.
Абай осы шәкірттеріне де ұстаздық ұстанымды адал болуға тәрбиелейді. Бекен Исабаевтың «Ұлылар мекені» деген кітабы бар. Сол «Ұлылар мекені» деген кітапта Шәкәрім мен Кәкітай туралы айтады. Осы ақын шәкірттерінің ішінде ең адалы және кесіп айтатыны билікке жақын алдындағы елін тыңдаушысын бағындыра алатыны осы Шәкәрім мен Кәкітай еді дейді. Абайдың алдына жиналған адамдар өте көп болды. Кейін Абай сол алдына келуші адамдардан демалғысы келген кезде алдына келген адамдарды не Кәкітайға не Шәкәрімге жібереді екен. Сонда Шәкәрімге барған адам да өзінің мұң-мұқтажын айтып келеді, уәжін айтып келсе Шәкәрімге, Шәкәрім алды мен Кәкітайға бардың ба деп сұрайды екен. Егер Кәкітайға бардым десе, Кәкітай не шешті? Сол, мен екінші рет шешім айтпаймын дейді екен. Сонда Кәкітай мен Шәкәрімнің өзі бір-біріне керемет адалдығы, бірін бірі қайталамайтындығы, бірінің шығарған шешімін екіншісінің бұзбайтындығы. Ал Кәкітайдың алдына барған адам болатын болса, Кәкітай сұрайды екен, Шәкәрімге бардың ба, қажыға бардың ба деп сұрайды екен. Егер бардым десе, қажының айтқаны айтқан, онда сол шешімді мен құптайым дейді екен. Абайдың ақын шәкірттерін тәрбиелегенде, жалпы Абайдың ұрпақ тәрбиесіндегі басты мәселе осындай берік ұстанымдық, сертке беріктік. Оны ақын шәкірттерінен де, Абай шығармаларынан да көреміз. Тіпті Абайдың арғы әкесі Құнанбайдан да осы сертке беріктікті көреміз. Біздің қазір қоғамда жоғалтып жатқан бір мәселеміз осы сертке беріктік. Абайдың әкесі Құнанбайда найзагер балуан айтқанында тұратын қарағылды қақжарған өз заманда сұлтан болған адам екен. Сол Құнанбайдың ауылында өзіменен бірге балуандыққа түскен Сенгірбай деген балуан болыпты. Сенгірбай ол Құнанбайдан үлкен екен. Бір күні Сенгірбай мен Құнанбай екеуі сөйлесіп айтады, екеуміз де бір елдің балуанымыз, бір ауылдың балуандарымыз. Осы күсін асып көрсек қайтеді дейді. Сонда Құнанбай айтады, ат шапан сенікі болсын. Екеуміздің күш сынасқанда қайсысымыздың жеңілгенімізді ешкім білмесін дейді. Сөйтіп екеуі Шыңғыстаудың бір бөктеріне барып күш сынасады. Кейіннен Сенгірбайдың уақыты жетіп дүниеден озады. Сол дүниеден озған кезде Құнанбайдың айналасындағы адамдар сұрайды, со жолы кім жеңіп еді деп. Сонда Құнанбай айтады, Сенгірбай дүниеден өтті екен деп мен сертті бұзбаймын дейді. Сонда ердің екі сөйлегені өлгені, ер екі сөйлемейді деген сияқты тәмсілдердің өзінің ұстанымды тәмсілдерге басшы болған сол Құнанбай. Құнанбайдың өзі мақал шығарған адам болған. Құнанбайдың серті, Құнанбайдың шығарған уәжінің ешкім бұзалмайтындығы және қарағылды қақжарғыштығы. Осыдан ал бұның тәрбиесін көрген Құнанбайдай әкенің тәрбиесін көрген Абай да Абайдың алдын көрген ақын шәкірттер де өздерінің ұстанымына өте берік болған. Сондықтан да Абай шығармаларында біздің бір ден қоймай жүргеніміз ол Абай шығармаларындағы ердің серті. Абай осы туралы көп айтады, өз шығармаларында да көп айтады. Одан кейін біздің Абай шығармаларында тағы жоғалтып жатқан бір мәселеміз Абай өзінің қара сөзінде айтады ғой, әр күніңе есеп бер дейді. Егер оған уақытың жетпесе, аптасына бір рет, әйтпесе айына бір рет өзіңе есеп бер дейді. Сөйткен Абай өзінің өлеңінде де жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын оны дойла, соқтық балы соқпақсыз жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым кінә қойма дейді. Осы бір шумақ өлеңді мен кейінгі жылдарға шейін ойлап жүретінмін. Абайдың заманы соқтық балы соқпақсыз болғандықтан, сол жерде жалғыз өз алысқандықтан айтқан сөз ғой деп ойлайтынмын. Енді кейіннен ойлап Абайдың шығармашылығына ден қойып қарасам, Абайдың бір кереметі өзінің жұмбағына өз жауап береді. Абай осы өлеңіндегі мыңмен жалғыз алыстым дегенінде өзінің мың күнәмменен жалғыз алыстым дейді екен. Өзімнің мың күнәмменен жалғыз өзім алыстым, соқтық балы соқпақсыз өмір кештім дейді екен. Біздің басты қателігіміз, қазіргі кезде жіберіп жатқан қателігіміз. Өзімізді өзіміз тексермейміз, өзімізден күнә іздемейміз. Өзіміз ешқашан не сөзден жеңілмейміз, не істен жеңілмейміз. Абайдың ұстанымы, Абайдың алдын көрген ақын шәкірттерінің ұстанымы жеңіле білген, сөзден жеңіле білген.
өздерінің ұстанымын өздері зерттей білген, тексере білген. Оны бір ғана тағы да Шәкәрімнің мәселесімен айтуға болады. Шәкәрім кейін Алаш қозғалысының биі болады. Сол Алаш қозғалысының биі болып жүрген кезде бір күні өзінің ауылдастарының барлығын жинап кигіз үйге. Алаш туралы, Алаштың ұстанымы, Алаштың бағыты, Алаштың алға қойған мақсаты туралы өзінің әңгімесін айтып отырады. Сонда солардың ішінде ауылдастарының бірі Шәкәрімнің сөзін күлтізіп, қажы айтып болдыңыз ба дейді. Сол кезде иә болдым деп. Айтып отырғанының бәрі дұрыс, бәрі жөн. Ешқандай қатесі жоқ деп құптап келіп, осы Абай сабалған жылы сіз неше жас дедіңіз, мен неше жас дедім деп сұрақ қойыпты. Сол кезде отырғандардың барлығы төбелерінен мұздай су құйып жібергенде отырып қалды дейді. Содан кейін естімей қалды ма дегендей жаңағы ақсақал Шәкәрімге қайтадан сұрақ қойыпты. Осы Абай сабалған жылы сіз неше жас дедіңіз, мен неше жас дедім деп сұрақ қойды дейді. Сол кезде жаңа ғана Алаштың жолын, Алаштың ұстанымын, бағытын, ұлттың ертеңін, ұлттың руханиятын, намысын айтып отырған қажы, өзі ұзын бойлы кісі, сақалы ұзын, аппақ ұзын сақалы дейді. Малдас құрып отырады ғой, сол екі дүзесінің ортасына сақалы кіріп, басын төмен салып құрып отырып қалды дейді. Бүкіл кигіз үйде отырған адамдардың барлығы үнсіз қалды. Сол үнсіздікті Көкбай бұзды дейді. Жа, өстіп отыра береміз бе, тұрайық деп. Қозғалып орнынан тұрды. Сол кезде кигіз үйдегі отырғандардың барлығы орындарынан тұра бастады. Аттарына мініп жолға шықты. Шәкәрім атқа отырғанда тік отырушы еді дейді. Баласы Ахаттың естелігінде айтады. Тік отырғанда керемет тік отыратын адам еді. Сондай сұлу отыратын атқа отырғанда дейді. Қазақтың бір кереметтігі адамды ат үстінен танитын. Атқа қалай отырады? Аттың үстінде отырғанынан қазақтың мынаның кім екенін, сол адамның кім екенін сыртқы болмысынан танитын. Сөйтіп кетіп бара жатқанда Көкбай да атқа керемет әдемі отырушы еді, сұлу отырушы еді. Көкбай өзінің ортасынан бөлініп алға қарай озып шықты, бірақ иығы салбырап, бас төмен түсіп кетіп бара жатыр екен. Сонда арт жақтағылар айтты дейді, анау Көкбай бұлай атқа отырмаушы еді ғой. Әй сол бір нәрсеге қиналып бара жатыр-ау, барыңдаршы деп айтты дейді. Артында кетіп бара жатқан атшылардың бір екеуі Көкбайдың артынан ере барып барса, Көкбай шынында да басын төмен салып, омырауы жасқа толып жылап бара жатыр екен дейді. Сонда маңайындағылар түсіне қойыпты, Көкбайды да Шәкәрімді де қатты қинаған Абай сабалған жылы, Абайға қамшы жұмсатып соған қорған бола алмағандығы. Соны қорғай алмағандығы, ұлттың намысына, ұлттың абыройына нұсқан келтіріп алдық. Біздің сүйегімізге таңба болды, намысымызға таңба болды деген ішкі ары екен. Шәкәрімді де Көкбайды да жан мазалап жүрген екен. Сол жаңағы ақсақалдың айтқан сұрағы жандарын мазалап жүрген ардың ұятына дәл тисе керек. Абайдың да осы ар ұяты туралы айтатын 39-шы қара сөзі бар. Ар ұяты да жалпы ұят деген екі түрлі болады дейді. Ар ұяты деген ұят болады, надан ұят деген ұят болады. Надан ұят түк көтірмейтін нәрсеге ұялу дейді. Ал ар ұяты деген өзгелердің істеген қылығына, өзгелердің істеген ісіне өзіңді іштей жеп, іштен ұялып жүру. Өзіңнің ғана теріс қылықтарыңа емес, өзгенің де теріс қылықтарына ұяла білу дейді. Абайдың айтқан. Яғни Абайдың тәрбиесін көрген, Абайдың алдын көрген ақын шәкірттері, Абайдың басынан өткізіп алған кейбір кемшіліктеріне, өздері жіберіп алған кемшіліктеріне, Абайға қорған бола алмағандарына, сол кезде қасында болды ғой, ана кісінің айтқан сөзіне қатты жандар қиналған екен. Бұл естелікті Бекен Исабаев өзінің ұлдар мекені деген жинағында айтады. Енді Шәкәрім туралы да, Абай туралы да тек қана бір неге сиғызып айту қиын. Абайдың тағы да бір кереметтігі қайраткерлік қызметі туралы айтқан кезде тек қана өлең жазуға ғана тәрбиелемеген. Қазақтың тарихын білу, ұлт руханиятына байланысты қажетті дүниелерді көтеру, соған байланысты айналасындағы ақын шәкірттерін
кәдімгідей саналы түрде оятып отыру, соларға арнайы тақырып беру, соларға тіпті өлең менен тақырып беріп бір-бірімен жарыстырып отыру, ол Абайдың ақындық мектебі болатын болса, Абайдың қайраткерлік мектебінде айналасындағы ақын шәкірттеріне тек қана өлең жазумен ғана емес, музыканың қыр-сырын үйрену, музыка аспаптарының әр түрлісін үйрену. Абайдың ақын шәкірттерінің ішінде ертегішілер де болды, дастаншылар да болды, аудармашылар да болды, шешендер де болды, тіпті тоғызқұмалақшы да болды, зергерші де болды. Абай күмістен зергерлік ертоқым жасағанды өте жақсы көрген екен. Жалпы зергерлік бұйымдарды, киімнің әдемісін, жаңағы тазының, иттің, құстың алғырлығын, тұлпардың жүйріктігін, тазының алғырлығын, барлығының Абай үшін қызығатын бір өте керемет жақсы тұстары болған. Оны тек өзі ғана емес, айналасындағы ақын шәкірттеріне де үйретіп отырған екен. Абайдың алдын көрген жаңа көрнекті шәкіртінің бірі Шәкәрім де аңға өте құмар болған екен. Аң аулауға, аңға шығуға, саяткерлік құруға өте сондай құштар адам болған екен. Ол өзінің жаңағы баласы Ақатқа айтып отырған естелігінде, Ақат өзінің әкесі туралы жазған естелігінде осы туралы керемет айтады. Аңға шығу деген оның өзі бір керемет қазақтың бір мәдениеті. Саят қай уақытта аңға шығу, аңды қалай ұстау, қалай аулау, қалай көздеу, таудың жықпыл-жықпылынан қашып бара жатқан аңды құлағынан тигізетін мерген болу үшін оның да өзінің үлкен шеберлігі болу керек екен. Ұстазы Абайдан үйрену туралы баласы Ахатпен әңгімелесіп отырғанда Шәкәрім де жиі айтатын болған екен. Шәкәрім өзінің ұмытылғанның өмірінде де, өзінің бастан кешкен өмірі, өзінің жүріп өткен жолдары, өзінің мектебі туралы көп айтады. Енді Шәкәрімнің өмірінің соңында Саят қорада Шақпақ деген жерде дүниеден озғандығы негізі Абайдың кімнің Шәкәрімнің екі қыстауы болған екен. Бақанаста, Саят қорада. Бақанастағы нені бала Шақпақта. Бала Шақпақтағы Саят қораны кейіннен салып беріп едік 25-ші жылы еді деп баласы Ахат еске алады өзі. Сонда біз бір Саят қораны білеміз, енді бір Саят қораны алдағы зерттеушілердің үлесінде шығар. Мүмкін оны білетінде шығар. Бірақ біз осы Шәкәрімнің өмірінің соңында мекендеген жерлеріне арнайы кәдімгідей бір мұражай ашып сол жерді сақтап қалуымыз керек деп ойлаймын.